Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Дарын. Достар, бүгінгі видеода осы тұрған Тун Сахурды, мына жердегі заттардың бәрін жеп, ана тұрған адамдардың бәрін жеп, качок қылатын боламыз. Видеоға смело лайктарыңызды басып, мен қолдап кетсеңдер болады. Ана жерде не, кімдер жүреді, көрейікші барып жақында, достар. Так, менен басқа тағы адамдар жүр екен мына жерде. Тун Сахурдан басқа тағы кофе ма, немене мынау, кофе ема, мынандай заттар жүр екен. Короче, анау ананы жеп қойды. Мә, ема, достар, қараңдар, мынау қанша, 30 000 ба мына кофенікі? Ема, тағы бір кофе шықты ана жерде. Еба, достар, мынаны қараңдар, мына жерде кофе, үш кофе жүр мына жерде. Ана жақта міне жақта бір кішкентай Тун Сахур жүр екен. И одан кейін, достар, мына жерде бір подарок шығыпты, сол подарканы ашып көрейік. Мына жердегі мынаны жеп қояйын ба? Так, мынау менен қашып жатыр ғой. Ема, достар, так, мынау қатып қалды ма, не болды? Так, мынаны жей аламын ба, жей алмаймын ба, достар, қалай ойлайсыңдар, в общем? Так, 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 ей, ё, жей о, жеп қойдым, достар. Ема, жеп қойдым мен. Мынау, ема, подарок жоқ болып кетті ғой. Ё-моё, достар, подарокке бола келіп жатыр едім, енді мынаумен қуайын деп жатыр, достар, бәлә. Так, мына жақта екеу келіп жатыр тағы, мынаумен қулап жатыр. Ема, так, былай қашып кетесің, короче. Так, жоқ, мен қулап жатқан жоқпын, мен анау анан құлап кетті ма, бірдеңе қылды, в общем. Енді, в общем, достар, өліп қалмай, бізге желініп қалмай, ұтылып қалмай, качок болу керек. Короче, ортада жүруге, енді ортада жүргім келіп жатыр, достар, мен. Бірақ мына жерде адамдар жүр екен да, жеп қоятын адамдар жүр. Менен качок адамдар мен жеп қояды екен ортада жүрсем. Бірақ сонда да былай былай жеп жүріп көрейін ортада. Так, ортада негізі качок болуға, качок болуға көп шанс болады негізі. Ой, ема, не болды мынау? Е, ё, ұтылып қалып жатыр ғой қайта қайта. Болмады мынау, достар, қайта қайта ұтылып қалып жатыр. Ема, так, осылар жеп жүре берейік енді осылай, достар, пока что. Так, мына былай үлкейтіп алайық. Е, мына қайтадан келіп жатыр маған 25 000. Е, ма, кофелер көп қой мына жақта, достар. Скин қайта ауыстыруға болады. Е, мына жақта скин дейтін тұр екен ғой, достар. Қазір, тоқта, скинді ауыстырып көрейін мен, достар. Так, скинді ауыстыруға болады екен. Так, мынаны қайтадан жеп қоймасын. Е, мә, так, скинді ауыстыруға болады. Е, ма, ақшаға сатып ал дегенсің ғой, достар. Мына жерде, мына жерде ақшаға сатып ал дегенсің, достар, бәрін. Так, біз не сатып аламыз? Крокодилон сатып алайық та, достар. Достар, короче, бомбардиро крокодилон сатып алдым. Короче, мына жақтан осындай скин деген бар екен, осы жақтан, короче, сатып алуға болады екен. Осындай неше түрлі итальянский мемдердің скиндері бар екен, осы жақтан сатып алуға болады екен ақшаға, короче, ақша жинап ше. И мен, короче, осы крокодил, бомбардиро крокодилон сатып алдым. Осы әдемірек екен, ұшып жүре ма, бірдеңе екен, короче, ерекше аналардан. Аналар жүріп жүрсе, мен дейтін ұшып жүрмін ғой, короче, осылай ше. Сол себепті ұшып жүрген, ұшып жүретін болған соң, осыны алдым мен, достар. Так, ана жақта енді крокодилолар, так, крокодило жоқ екен. Мына жақта крокодило бар ма десем, жоқ екен. Мен ғана крокодило болып жүр екенмін мына жақта тек. Кофелер көп екен, достар, бұл жерде. Көбінесе кофені алғанға қызығамын ма, бәрі, бәрі бірдеңе екен. Короче, интернет қатып жатыр менде, достар, өкінішке орай, кешірім сұраймын сол үшін, интернет қатып жатыр менде, короче. Так, мына жақта анау, е, мынаны қараңызшы, мынау ең мықтысы мынау болып тұр ғой, короче, ше. Қарасаңшы, анау болып тұр ғой ең мықтысы, ең мықтысы сол болып тұр, короче, ше. Бұл жерде ненің скинін киіп алғаны көрінбей тұр маған пока что. Қасына барып жақындап көрейін десем, мен жеп қояды да анау просто, достар. Сол үшін осылай алыс жүре берейік, бізге алыс жүрген дұрыс болып қалады негізі ше. Қазір 10 мыңға жетіп алайық, достар. Қазір 9000 болды бізде. Так, 10 мыңға жете аламыз ба, жете алмаймыз ба, достар? 10 мыңға жетеміз ғой, жетіп тұрық қой, жетіп тұрық қой, жетіп. Так, қазір енді осыдан кейін 20 мыңға жету керек бізге, достар. Е, мына мынаны қараңдар, адамдардың списоктері тұр екен. В общем, қанша жинағандары, в общем ше, міне, 1,63 дей ма, не дейді? Так, мына жақта, ой, ема, достар, міне, ең көп жинаған адамдар, короче. Ой, так, мен дұрыс көрсете алмадым, алысыраққа бару керек, короче, достар, көру үшін ше. Міне, ой, е, мынау мен жеп қояйын деп тұр ғой. Мә, арбуз ғой мынау, достар, қарбыз. Ема, арбуз жеп, арбуз болып жүр ғой мынау. Е, мынаны жеп қояйық, мынаны жеп қояйық. Мынау тез жүре ма, немене өлі, достар, қалай қалай жүр, ұшып секіріп жүр ма? Ұшып секіріп жүр ғой мынау дейтін. Ема, достар, мынау түйе ма? Ема, түйе холодильник па, немене өлі мынау? Арбуз бен холодильник, түйемен не ма, бір бәле екен, в общем ше. Мына екеуі дос па, бірдеңе? Қараңдар, достар, ал бағана арбуз болып жүретін мынау. Е, достар, короче, бағана дейтін интернетім қуып, ойыннан мен шығарып жіберді. Сол үшін енді қазір қайтадан басынан бастап ойнап жатырмын. Қазір енді дұрыстап өлмеуге тырысып, Жөндеп ойнауға тырысамын енді. Қазір көп жинауға тырысамын енді қазір так. 20 мың, 30 мыңға шейін жинап тастауға тырысамын. 100 мыңға шейін жеткізе аламыз ба? Көрейік, короче, 100 мыңға жеткізгім келіп жатыр мен негізі. 100 мыңға жете аламыз ба, жете алмаймыз ба, көрейік, в общем, короче. Так, мына жақта ема крокодило пайда болып тұр, мен сияқты крокодило пайда болды мына жақта. Ема шимпанзена бір бәле дейтін тұр екен ана жерде бірінші орында. Ема, ей, мынау мен жеп қояйын деп жатыр ғой. Так, ей, ей, қаш, мына 20 мың, ема мен жеп қояйын деп жүр ғой мына крокодило. Крокодилоны жей ма, не? Ой, мынау әлі менің артымнан жүр ғой, достар. Мынау мені жеп қояйын деп жүр ғой. Ой, ана, е, мынаны тун сахур жеп қояйық, достар. Ема, ана ішінен лимон шығыпты тағы. Лимон ба, апельсин ба, бірдеңе, короче. Апельсин, апельсин екен, достар, апельсин жүр екен ана іште. Так, сол апельсин жей аламын ба, жей алмаймын ба? Ой, міне, несі көбейген ғой мынаның. Так, мынаны жеп қой, жеп қой, жеп қой, жеп қой, жеп қой. Ё-моё, жей алмай жатырмын, жете алмай жатырмын. Мә, мына апельсин мені қулап жатыр енді. Ё-моё, қашып кет мына жаққа. Ё-моё, мына жерде дейтін ойнау қиын екен, достар. Мынаның бәрі бір бірін жей береді, жей береді, жей береді. Мынау құлап кеткен, қараңдаршы, достар. Мен, ё-моё, 10 мың болып кетті мынау. Ё-моё, 12 мың болып кетті уже, қараңдар. Е, мына подарок ашылыпты ғой мына жерде. Е, мана ашып қойды подарокны, бля, достар. 20 мың болып кетті мынау. Ё-моё, достар, бағанағында 10 мың еді. Ой, ё-моё, достар, аша алмай қалдым мен подарогын. Е, көрмей қалдым. Е, ма, подарогын ашып үлгеру керек еді, көрмей қалдым, үлгермей қалдым, өкінішке орай, достар. Е, мынау мен құлап келіп жатыр ма? Е, мынау мен құлап келіп жатыр ғой. Сұм сұм. Е, мына жаққа қашып кетейік. Жоқ, қатып қалды мынау, ары қарай кетіп қалды, достар. Короче, смело жүре берейік, смело, смело. Так, мына қарай тисек не болады екен? Ештеңе болмайды екен, өліп қалмайды екенбіз. Өліп қала ма деп ойлағанмын ғой. Мына жаққа тисек, өліп қалмайды екенсің. Короче, ақша жинау, тағы бір скин алуға болады, достар, бізге мына жаққа ше. Так, қандай скин алсақ болады? Мына жақта динозаврдың скині бар екен. Ема, жоқ, ала алмайды екенмін оны, оны ала алмайды екенмін, достар. Так, не алсақ болады? Так, аттың, ема, жылқының скині бар екен, достар. Мына жақта жылқының скинін алып, ема, немене өлеміз, достар? Қандай, қандай скин? Ема, арбузира зобира зиро ма, немене бәле мынау? Арбузира зобира зиро ма, бір бәле ғой. Аты қандай, достар? Осы итальянский мемнің атын білесіңдер ма, білмейсіңдер ма, достар? Комментке жазып кетіңдер. Осындай бір түрлі, енді бір түрлі осындай бірдеңе бар екен, короче. Білмеймін, аты қандай екен бұның. Комментке жазып кетіңдер атын білсеңдер, мен білмейді екенмін, достар. Короче, так, 20 мың болып қалыптық қой, достар, уже. Ема, 20 мың болып қалыппыз, короче, дейтін. Так, ортаға барамыз ба, достар, ортаға бармаймыз ба или барамыз ба? Барып көрейік, достар. Сәл шетімен жүрейік барсақ та енді. Негізі ортада өліп қалуға шанс көп та негізі ше, достар. Короче, мына 3000 теңге, 3000 жүр екен. Осы 3000 жия аламын ба? Ема, немене бәле мынау? Машинамен жылқы ма, түйе ма? Машинамен түйе. Е, ана аяқтан қараңдар, достар, неше аяғы бар? 40 аяқ болады ғой мынаның аяғы. Ё-моё, жете аламыз ба, жете алмаймыз ба мынаған, достар, өзі? Мына жейтін ештеңе жоқ екен жерде, сол үшін мына жақпен жүрейік. Так, 20. О, о, мына қашып жатыр мынау менен. Ема, қашпа, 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 қашпа. Мынау менен қашып жатыр. Мынау менен қашып құтыламын деп ойлап жатырсың ба сен? Е, менен қашып құтыла алмайсың сен. Бақ, келе бер, ұста, же. Ох, жеп қойғансың, достар. 32 мың болып кеттім. Ема, қараңыз, достар, қазір дейтін 32 мың болдым. Енді қазір 50 мыңға шейін, 60 мыңға, 70 мыңға, 100 мыңға шейін барамын, короче. Смело көріп отырыңдар, достар, видеоның соңына шейін көріп отырыңдар смело. Мә, достар, ана жақта тағы подарок ашылды. Короче, подарокны ала алмай қалайын деп тұрмын ғой мен мына жерде. Ё-моё, тағы мына жерде екі дәу дәу адамдар жүр екен, короче. Сол себепті қазір ана подарокны ала алмаймыз. В общем, анау алып қойды уже. Так, осы жақпен жүре берейік енді пока что. Мына жерде кішкентай кішкентай адамдар жүр екен, короче. Так, мынаны жеп қояйық. Жеп қой, жеп қой. О, жеп қойғансың. Короче, алдыма жүгіріп келді өзі мынау. Е, ема, қуа деген ғой. Так, енді мынаны жей аламыз, достар, жей алмаймыз ба? Так, мына 20 мың, 20 мың ба, қанша? Иә, 20 мың жүр екен мына жерде, 20 мың жүр екен. Осы 20 мыңды жейміз ба, жемей, жей аламыз ба, жей алмаймыз ба, көрейік. Біз 40 мың болып қалыппыз уже. Ема, 40 мың болып қалыппыз уже. Так, мынау, о, о, жеп қойғансың ғой. 70 мың ба, қанша болып кеттік? 700 мың, 70 мың болып кетіппіз, достар. 70 мың, 70 272 мың ба, 73 мың болып кеттік. 73 мың болып кетті, достар. Смело лайктарыңызды басып, мен қолдап отырыңыздар. Осындай видео тағы шығарайын ба, сондықтан комментке жазып кетіңіздер. Так, мына жақта бір тун тун сахур жүр екен. Так, так, мына кофеден біздің уровеніміз көп па, көп емес па? Иә, мына кофе көп екен ғой бізде, достар. Кофені жей алмайды екенбіз, жей аламын ба деп ойлағанмын, жей алмайды екенмін, короче. Так, мына жақта бір адамдар пайда болып жатыр енді. Так, мына Тун Тун Сахур көп, қанша, 800 ба, 600 екен ғой. Е, кішкентай екен ғой Тун Тун Сахур. Е, мына мен кофемен артыма құлап жатыр ма, кофеменің артыма? Ема, құлама, кет ана жаққа келіп. Ей, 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 е, мынаны жеп қой мынаны. Так, мынаны жеп қой, мынаны жеп қой. Қаш, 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 деп өліп қалмайық, достар. Сонша жинаған кезде, 80 мыңға жеткен кезде өліп қалмайық. Так, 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 мына құлап жүр әлі. Ё-моё, мынаумен әлі құлап жүр. Қашып кетейік, қашып кетейік, қашып кетейік. Ё-моё, әлі құлап жатыр ма мен? Е, өліп қалмасақ болды. Так, жеткізбейміз, жеткізбейміз ғой, короче, жеткізбейміз. Смело қашып кетеміз, короче, смело қашып кетеміз, смело. Тун Тун Сахур алдымыздан жүгіріп келіп жатыр мынау дейтін. Бірақ Тун Тун Сахур жей аламыз ба, жей алмаймыз ба, қалай ойлайсыңдар? Так, мың қанша, 1700 ақ екен ғой. В общем, жемей ақ қойған азғантай ақ екен. Или жейміз ба? Алдымыздан шықса, жей саламыз, достар, короче. Так, мынау қашып жатыр. Ема, бір біріміз құлап кетіп жатыр ғой мына жақта. Так, мынаны жеп қойғансың ғой, жеп қойғансың ғой, смело 2000 жеп қойғансың ғой. Так, ема, ана екі кофе маған жабылайын деп жатыр ма? Соны не істейін деп жатыр мына екеуі? Ё-моё, Ботак дейді, Назир дейді. Ема, мына екеуі жабылайын деп жатыр маған. Е, мына екеуі, мына екеуі маған жабылайын деп жатыр ғой, достар. Ема, қаш! Ё-моё, мына екеуі жабылайын деп жүр. Жынды екен ғой мына екеуі таза. Мен уровень көбейгенін көріп, мен жегісі келіп жүр ғой бұл екеуі. Ё-моё, так, қанша мына өзі? Ё-моё, санай алмадым ана неш. Так, 800, 200 000, 200 000 бір бәле екен, короче. 280 000 екен, короче, мынау дейтін. 280 800 бір бәле, короче, көп екен, короче, дейтін. Так, мына подарканы ашамыз ба? Ой, ема, қаш! Ема, жеп қояйын деп, подарканы ашамын деп, мынау маған желіп қалайын дедім. 300 000 болып кетті мынау. Ё-моё, 300 000 болып кетті мынау дейтін. Достар, осы жерден видеоны аяқтаймыз ау деймін. Болды ғой, 100 мыңға жеттік, достар. В общем, 100 мыңға жеттік почти. Енді 90 000, 92 000 болып тұрмыз. 100 мыңға жеттік. Мына, мынаны, мынаны жеп қояйын, достар. В общем, мынаны жеп қояйын, осымен видеоны аяқтаймыз. О, ана жеңіп қалдық, көт екен ғой. В общем, достар, короче, осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге мен болған Дарын. Келесі видеоны қаласаңыздар, комментке жазып кетсеңіз де болады. Келесі видео тағы осындай видео шығар, анау мынау деп. Сіздермен бірге болған мен, Дарын. Келесі видеода кездескенше, қош, сау болыңыздар.